Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Арай. Бүгінгі ауызашарға осындай салат жасадым. Бұл салат 3 ингредиенттен тұрады. Өте ағзаға пайдалы, жасалу жолы да жеңіл. Достар, сіздерге де осындай салат жасап көруге ұсынамын. Сіздер де дастарханыңыздың көркін ашатын осындай жеңіл салат жасап көріңіздер. Бізге керегі бауырдан блини керек болады. Осылайша ұсақтап бөліп, ұзынша қылып турап аламыз. Бұл блинидің жасалу жолы менің каналымда бар видеосы. Оны описанияға қалдыратын боламын, сілтемесін. Сол жерден көре аласыздар блиниді қалай жасау керектігін. Өстіп ыдысымызға салып аламыз. Үстінен майонезімізді осылайша жағып шығамыз. Одан кейін піскен жұмыртқамызды да осылай тураймыз. Одан кейін бізге сарымсақ керек болады. Сарымсағымызды осылай ұзынша қылып, жіңішке қылып турап аламыз. Табамызға майымызды құйып, осылай сарымсағымызды қызартып қуырып аламыз. Одан кейін оны жәнегі бауырымыздың үстіне саламыз. Осылайша салып шығамыз. Одан кейін үстіне тағы да бір майонез қосамыз. Одан жәнегі тураған жұмыртқамызды саламыз. Тағы да үстіне майонез жағып, помидорымызды да сақтап, кубиктап турап шығамыз. Достар, егер де сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, менің каналыма тіркеліп, тіркелу кнопкасын жанындағы қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сонда сіздер менің ертеңгі шығатын видеомды ең бірінші болып көре алатын боласыздар. Және де менің каналымда өте қарапайым жолмен, видео бар заттармен жасалатын рецепттер өте көп. Тураған помидорымызды осылай салаттың бетіне салып шығамыз. Мінекей салатымыз дайын болды. Әсемдік үшін бетіне көк сарымсақты жіңішке қылып турап салдым. Немесе ештеңе салмай-ақ өзінде осылай дастарханға ұсынсаңыздар, дастарханның көркін ашатын өте тойымды, жеңіл салат. Сіздер де осындай салатты ауызашарға дайындап көріңіздер, өте дәмді болады. Менімен бірге видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын.